Облысымызда 1784 адам туберкулездің жылдам жұқпалы түрімен тіркелген. Оның 85% тұрақты ем қабылдағанмен өкпе ғұртын түбегелі жою мүмкін болмай тұр. Жыл сайын бұл ауру жасарып келеді. Ал оған қарсы ем-дом әлі күнге дейін өткен ғасырдың 70-ші жылдары шыққан дәрі-дәрмекпен жасалуда. Құрт ауруына қарсы күрес мәселелерін халықаралық НТВ жобасы аясында бас қосқан дәрігерлер талқылады. Облысымызда туберкулездің ем қонбайтын ауыр түріне шалдыққан 50-ге жуық науқас бар. Өкпе құрт таяқшалары дендегендіктен оларға дәрі әсер етпейтін жағдайға жеткен. Бұл науқастарға соңғы үмітті халықаралық НТБ жобасы сыйлағалы тұр. Халықаралық ұйым Еуропада туберкулезге қарсы қолданылатын жаңа дәрі-дәрмектерді ұсынып отыр. Бұл жаңа жоба дендеген құрт ауруының көрсеткішін төмендетеді дейді облыстық туберкулезге қарсы диспансердің бас дәрігері Болатхан Сағынбеков. Көптеген дәріге тұрақты қазіргі технологияға тексерістің пайдасында түр-түрі пайда болды, ауыр түрлер пайда болды. Ауыр түрлерін емдеу кезінде процесінде біздер егер де 20 айдан 30 айға шейін уақыт созылатын болса, оның тиімділігін бақылап отыру өте қиын тұғын. Ал енді бұл жаңадан еніліп атқан туберкулезге қарсы дәрілердің тиімділігі сол болады, емдеу тиімділігін екі есе қысқартады, оның мысалы үшін бақылауын күшейтіледі. Бұл тек қана тағы да айтам, мен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының біздің денсаулық сақтау министрлігімен бірігіп жасап атқан проектісі. НТБ ұйымы құрт ауруына қарсы дәрінің бірнеше түрін бедаквилин, деламанит, линиазолид, клафазиминді ұсынуда. Олар туберкулез таяқшаларын жылдам залалсыздандырады. Әлемнің 64 мемлекетінде қолдануға рұқсат етілген. Елімізде жыл басынан бері Алматы қаласы мен облысында ауыр науқастарға қолданылуда. Пилоттық жобамен ем қабылдаған науқастардың 90%-ның ауруы жеңілдеген. Бұл Еуропада 3-4 жыл болды шыққаны. Барлығы апробациядан, исследованиядан өткен дәрілер, олар уже регистрациядан да өткен Европада, қазір күнде СНГ бойынша Россияда, Белоруссияда, Өзбекистанда, Қырғызстанда регистрация өткен, Қазақстанға 2016 жыл келген. Бұл дәрілер бірінші науқасты 17 февральда 2016 жыл алдық. Емділігі өте жақсы. Қазір күнде 48 науқас емді бітірді, өте жақсы. Халықаралық ұйымның дәрілері әзірге тегін ұсынылуда. Елімізге бөлінген қор 6 миллион ақш долларын құрайды. Бұл қаржы 2400 құрт ауруының ауыр түріне шалдыққан науқасты айықтыруға жетеді. Форумға келген дәрігерлерге туберкулезді жаңа дәрімен емдеу тәсілдері түсіндірілді. Кенжехан Дүйсенбі, Талғат Елеубеков, Ербол Мақашев, оңтүстік ақпарат.